кеш жарық. Хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Түркістан облысында полиция қызметкері өз-өзіне қол салды. Марқұмның соңғы хатында не жазылған? Күнәлі адам әлі жүр, жұмыс істеп, ешқандай жаза қолданылған жоқ. Құзырлы орган өкілі кімнен қысым көрген, тергеу әділ өте ме? Отандық жұмыс берушілер қандай мамандық иелерін іздеу салады? Алдағы 7 жылда қандай қызмет түрлері сұраныста болмақ? Түзетшілер мен сатушылардың жалақысы өсетіні рас па? Түркістан облысында биыл егістік неге тым кеш егілетін болды? Дариямыз қайда, су жинақ болған Көксарай жаңағы платинамыз қайда? Көксарай мен Сырдарияның ортасында отырған халық не себепті суға зәрі болып отыр? Ағын су тапшылығы неден туындаған? Отандық кәсіпкерлер өндірген тұрмыстық техника Еуразиялық одақ нарығын бағындыру ықтимал. Себебі қазір серіктес елдер нарығында айтарлықтай тапшылық сезіліп жатыр. Тіпті өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің дерегінше тапшы тауар сомасы 9 миллион долларға жеткен. Сол үшін отандық кәсіпорындардың қуатын ұлғайтып базасын кеңейту керек. Яғни 2025 жылға қарай өндіріс көлемін 360 мыңға жеткізу жоспарланып отыр, деді ведомство басшысы. Оның 300 мыңын Silk Road Electronics қалған бөлігін Алматы тұрмыстық техника зауыты өндіруге тиіс. Сондай ақ, министр еліміздегі өңдеу өнеркәсібін қолдауға бағытталған шаралар легіне де тоқталды. Айтуынша, кәсіпорындарды қолдап, қаржыландыру мақсатында өнеркәсіпті дамыту қоры құрылған. Оператор қарыз алушыға 9%-дан аспайтын мөлшерлеме бойынша ұзақ мерзімді лизингтік несие береді. Алайда депутат Нұртай Сабильянов жеңілдетілген несие жүйесін құрып, банктерді субсидиялауды доғару қажет деп санайды. Пікірінше өнеркәсіпті дамыту үшін кәсіпкерлерге 10%-ға дейінгі қарызды мемлекеттің өзі берген абзал. Себебі қаржы ұйымдары 17-18%-бен үлестіретін кредит өнеркәсіптің дамуын тежеп отыр. Қазақстан даму банкісі арқылы жеңілдетілген несиелерді беруді шағын және орта бизнеске беруді қолға алмайынша бізде мына банкілердің несиесін төмендету мүмкін емес. Дамуды жаңа айттым, субсидия беріп жатыр. Ол банкілерді қаржыландыру жалпы. Біздің мемлекетте жалпы осы 10%-ға дейін өнеркәсіпке, кәсіпкерлік субъектілерге несие беруді біз мемлекет қолға алып, соны қолдау керек. Сонда банктердің өзі жаңағы пайыздық, жаңағы 18-20%-мен беретін кредиттерінің пайызы төмендейді. Елімізде 2027 жылға қарай шамамен 200 мың автокөлік шығару жоспарланып отыр. Әрі биыл отандық кәсіпорындар құрастырған автомобильдер желісі бірнеше шетелдік көлік маркасымен толықтырылмақ. Сондай Қостанай және Алматы қалаларында автокомпоненттік базаны дамытуға бағытталған жобалар қолға алынған. Яғни қазір орындықтар өндірісімен Қытай автомобильдерін шығаратын көп брендті зауыт салу жобасы іске асырылып жатыр. Типа производства пластиковых деталей. Көліктерге арналған пластикалық бөлшектер мен мультимедиалық жүйелер өндіретін кәсіпорындарды пайдалануға беру көзделген. 2026 жылдың 1 қаңтарынан бастап, дәнекерлеу мен бояуға қатысты жұмыстармен ел аумағында өндірілетін әрбір автомобиль бренді қамтылады. Түркістан облысында полиция қызметкері өзіне қол салған. Ішкі істер органында 13 жыл жұмыс істеген Ратбек Жүзеев қоштасу хатында қалдырған екен. Бір парақ қағазда оның өліміне бастығының кінәлі екен жазылған. Бірақ соған қарамастан күдікті анықталмай жатыр, дейді марқұмның жақындары. Қара жамылған отбасы арада 2 ай өтсе де тергеу сағызша созылып, майордың қазасына қатысты мардымды жауап ала алмадық, деп ашынады. Жаңбыр жауып тұрды, мына жерде тұрмын мен шыңғырып, ойбай ойбай деп мынандай куртка, өзім бір куртка киіп алғам, ол былайынан жауып үстіне, ойбай мынаның үстіне су тиетін болды. Тоқтар Назарбеков пен Қаршыға Жүзеева Ордабасы ауданында өзіне қол салып қайтыс болған полицейді іздеп тапқан. Марқұм Ратбек Жүзеев кешірім сұрап қарындасына хат жазып, мекен жайды жіберген екен. Содан бір сұмдықты сезген ерлі зайыптылар көрсетілген жерге жарты сағатта жеткендерін айтады. Кітап жабын жайылып тұрды да. Уже мен сразу түсіндім. Жеткенім ана жерден қарағанымда мына жерде бір куртка ілініп тұрғандай болды. Жәнелдегі курткамыз, жәнелдегі ағамыз болып шықты. Жарты сағаттан кешігіп болды, өйткені денесі әлі жылы еді ол кезде.
Марқұм қоштасу хатын қалдырған екен, ол жерде мұндай қадамға баруына бастығым кінәлі деп жазады. Бірақ асты сызылып анық көрсетілген бұл ақпаратта ештеңеге дәлел болмады, дейді Ратбек Жүзеевтің анасы. Мен осылай өзім-өзіме қол жұмсауыма осы өлуіме бірден бір себепкер адам аудандық полиция бөлімінің бастығы подполковник Қуашбаев Ғалымжан Саттарұлы деп жазып кеткен. Кінәлі адам әлі жүр, жұмыс істеп, ешқандай жаза қолданылған жоқ. Қара жамылған отбасы ұлдарына басшылық тарапынан қысым көрсетілгеніне сенімді. Айтуларынша өзіне қол салардан бір күн бұрын әріптесі Ратбектің әкесін шақырып, баласына қатысты қылмыстық іс қозғайтынын айтқан. Ал ертеңінде өзен жағасынан өлі күйінде табылыпты. Кейінгі кеммен баламды сұрадым, не жағдай болыватыр деп. Әкесіне қару істеп бергем, нағашысына қару істеп бергем, сол нәрсенің бәрін мен тегін істеп бергем. Және де протокол ішкендерді, ішенеге кеткендерді, соның протоколын жоқ қылып, ақшасын маған әкеп бер деді. Мен ол тірлікті істей алмаймын дедім. Балам қатты қысым көрген ғой енді. Қысым көрмесе осындай жағдайға жетелмеді ол. Мәселенің мән-жайын білу үшін полиция бөліміне де бардық, бірақ бастық әкіммен кездесуді жүрекін. Оның орнына сұхбат беруге баспасөз хатшысы да шықпады. Бастық қаз әкіммен бірге халықтың алдында есеп беру жиналысына келді. Түркістан облысының полиция департаменті өз-өзіне қол жұмсау бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүргізіліп жатыр деп қысқа қайырды. Бұл істе күдіктінің бар жоғы әзірге белгісіз. Айта кетейік, 13 жылда учаскелік полицейден әкімшілік полиция бөлімінің бастығы қызметіне дейін көтерілген Ратбек Жүзеевтің артында екі ұлы мен бір қызы қалды. Көзі тірі болғанда Апталдай азамат келесі аптада 34 жасқа толар еді. Назерке Күбасова, Елдар Жұмысқанов, Информбюро. Азаматтық некедегі күйеуінің қолынан көз жұмған Салтанат Нүкенованың ісін жүргізіп жатқан прокурор сотталушы Бақытжан Байжановқа қатысты айыпты өзгертуді сұрады. Себебі мемлекеттік айыптаушылар аса ауыр қылмыс туралы хабарламау бабы бойынша тағылған айыптан бас тартты. Ал судья Айжан Құлбаева өтінішті қанағаттандырды. Сондықтан сот отырысы кейінге шегерілді. Прокурорлар істі тек екінші айып, яғни аса ауыр қылмысты жасыру дерегіне сәйкес жалғастыруды жөн көріп отыр. Пікірлерінше Бақытжан Байжанов VIP бөлмеде марқұм Салтанат Нүкенованың бірнеше сағат бойы қимылсыз, ес-түссіз жатқан көре тұра жәрдемдесуге тырыспаған, әрі таныс дәрігерінің жедел жәрдем шақыр деген кеңесін естісе де құлақ аспаған. Қайта керісінше сотталушы қылмыс ашылып қалатынын түсініп дәлелдерді жасырған. Демек, қызметкерлер таратып мекемені жапқан. Бейнебақылау камерасындағы жазбаларды өшіріп, марқұмның телефонын басқа мекенжайларға апарған. Сондай-ақ мейрамханаға әйелдердің киімін алдырып, қылмысты жасырмақ болған, деді Саяхат Нұрбеков. Ал Байжановтың адвокаты жаңа айыптау актісімен танысып, қорғауындағы сотталушымен кеңесу үшін 2-3 күн уақыт сұрады. Айта кетейік, бүгін әйелін асқан жауыздық пен ажал құштырды деп айыпталған Қуандық Бешімбаевқа қатысты сотта тараптардың жарыс сөзі басталуы тиіс еді. Алайда екі сотталушы да процеске кеш жеткізілді. Елімізде 2030 жылға дейін сұранысқа ие болатын 25 мамандықтың тізімі жарияланды. Яғни алдағы 7 жылда есепшілер мен күзетшілерді іздейтін мекемелер мен компаниялар саны артпақ. Еңбек ресурстарын дамыту орталығы мамандарының мәліметінше 100 мыңға жоқ есепші, 70 мыңнан астам күзетші мен инкассаторлар қажет болады. Сондай-ақ дүкен сатушылары, жүргізушілер, мектеп мұғалімдері мен балабақша тәрбиешілерде қажетті мамандықтардың қатарында қала бермек. Осыған орай халық пікірі қандай, алдағы 7 жылда қандай мамандар тапшы болады? Әріптесім Руслан Жасланов біліп көрді. Еңбек ресурстарын дамыту орталығы мамандарының дерегінше елімізде ең қажетті кадрлардың топтамасын есепшілер бастап тұр. Соңғы жылдар оларға сұраныс едәуір артқан, нәтижесінде алдағы 7 жылда 90 мыңнан астам есепші қажет болуы мүмкін. Өйткені кез келген мемлекеттік мекеме немесе жеке компанияға қашанда бухгалтерлер керек.
одан өзге күзетші мен инкассатор, жүргізушілер мен сатушыларға сұраныс жоғары. Ал тұрғындар керісінше қызмет көрсету саласында жұмыс істейтін мамандар үнемі тапшы дейді. Менің ойымша енді заңгерлер мен қорғаушыларға үнемі сұраныс болады, ол ешқашан жоғалмайды. Сұнсыз сонымен қатар жаңағы қызмет көрсету саласында жүрген мамандықтар да сұранысқа ие, өйткені жыл санап гостиницалар, гостиничный бизнес, ресторанный бизнес ғой жыл сайын ашылып жатады. Механики, нелер, строители, сосын повара, вот рабочая профессия. Солары вот побастребованных. Население обслуживающее, именно население нужны тот же самый, этот самый электрики, механики. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі ең қажетті мамандықтарға арналған орта мерзімді болжамын жариялады. Оған сәйкес жыл сайын бала саны өсіп, дәрігерлер, мұғалімдер, тәрбиешілер жетіспеуі мүмкін. Ал жалдамалы қызметкерлерге ең үлкен сұраныс Астана мен Алматы, Шымкент қалаларында екен. Болжам бойынша 7 жылда 3 қалада жаңа жұмыс күшіне қажеттілік 500 000 адамға артады. Біздің Қазақстан экономикамыз кемінде 6%-ден өсу керек жыл сайын. Егер осы тапсырма орындалып, осындай қарқынмен ары қарай дамысақ, бізде базалық сценарий бойынша 7 жылдың ішінде қызметкерлерге деген сұраныс экономикада 1,9 млн адамды құрайды. Бұл базалық сценарий. Базалық сценарийден басқа және оптимистік сценарий бар. Ол сценарий егер орын алса, 7 жылдың ішінде жалпы қызметкерлерге сұраныс 2,2 млн адамды құрайды. Сондай ақ мамандар еліміздің орталық, шығыс және солтүстік облыстарында керісінше жұмыс күшіне деген сұраныс азаяды деп болжайды. Руслан Жасұланұлы, Асарер, Бұлан информбюро, солтүстік Қазақстан облысы. Түркістан облысы Отырар ауданында биыл егістік тым кеш егілетін түрі бар. Дихандар бұған ағын судың тапшылығы себеп деп отыр. Жылда қазсушар мекемесінің мамандары қара суға қарық қыламыз дегені биыл тіпті созбаққа салынып сәуірді аяқтады. Маңайында Сырдария мен Көксарай су реттегіші бар аудан халқы қазір тамшы суға зәрі болып отырмыз деп ашынады. Отырар ауданындағы алқаптарда дәл қазір көктемгі дала жұмыстары қайнап жатуы тиіс еді. Бірақ судың жоқтығынан шаруалар әзірге егістік еге алмай отыр. Дәл мына жерде мәселен қауын егілуі тиіс еді, бірақ тіршілік көзінің тапшылығынан дихандар қол қусырып қарап отыр. Дихандар гектар-гектар жерін жыртып тастығаны болмаса әлі күнге тұқым сеппеген, себебі су керек. Көксарай мен Сырдарияның ортасында отырған Отырар ауданы ағын суға жармай отыр. Әсіресе шеңгелді жұрты тіршілік көзінен таршылық тартуда. Осы жерге дариядан шығатын үш түрлі канал бар. Ешқайсында су ақпайды. Тек қана мотормен. Мотор елден жинайды әркім өзі 5-10 теңгесінен. Соны бір 2 ай 3 ай моторды оталдырады. Сөйтіп жоғын шығасын қауындарымыздың егіп алады. Сосын кейін болды су жоқ. Дариядан су шықпайды бізге. Дариямыз қайда, су жинақ болған Көксарай жаңағы платинамыз қайда, су қоймамыз. Еш нәрсенің пайдасын көріп тұрған жоқпыз. Ағын судың тапшылығын тартқан диқандар егістіктің науқаны өтіп бара жатыр деп алаңдаулы. Ал алқаптың басына тіршілік көзін жеткізесін су сорғылар әлі күнге дейін дайын емес екен. Су жоқ. Су өйткені запчасты жоқ. Мынаған запчасты алуымыз керек. Біреуінің гильзасы жарамайды, біреуінің крышаткасы жарамайды. Ойбай, қары қыламыз дейді, ол қай уақытта болады ол? Ол шілде айында болса бізге оның керегі не, оның егіне. Шаруалар соңғы кезде шығынның еселеп көбейгенін жасырмайды. Бір су сорғының жұмысы үшін диқандар алғашқы суаруда 4-5 миллион теңге жұмсайды екен. Бұл шығын тек электр энергиясы үшін. Алқапты ағын сумен қамтитын үлкен атызды қазсушар мекемесі механикалық тазалаудан өткерген. Бірақ 3 шақырымдық каналдан су қашып кететін 300 шақты жырымы бар деп ашулы жұрт. Ал аудандағы ағын суға жауапты мамандар тіршілік көзін ауылға жеткізуге әлі асығар емес. Насостарға ремонт жасалып жатыр, оған қосалқы бөлшектер порталда қаралып тұр, ертең алынып келінеді, сосын іске қосылып арғарып жұмыс жалғасып кетеді. Насостың жаңағы қосалқы бөлшектері ол мемлекеттік сатып алу портал деген тәртіпте болады. Қазір ол 2 айдай сол порталда тұр, енді осы жақын арада біреу әкеліп береді ол насостың жаңағы қосалқы бөлшектері. Жұрттан жылу жинағанмен әлеуметті ағын сумен жарты алмаған қазсушар мекемесінің мамандары мамыр айында да тамшы суға қарқ қыла қоятынына ауыл халқы күмәнмен қарайды. Мақсат Жақсыбайұлы, информбюро, Түркістан облысы. Еліміздің солтүстігінде полиция қызметкерін көлік қағып кетті. Оның денесі қала сыртындағы дәмханалардың маңынан табылған. Ал күдікті көлігімен із суытқан.
Оқиға Челябі Новосібір тасжолының бойында болған 48 жастағы тәртіп сақшысын күні кеше жол бойында қаққан жігіт іздестіріліп жатыр. Ал полицей алған ауыр жарақатынан жедел жәрдем қызметі келгенше көз жұмыпты. Қайтыс болған әріптестері туралы өзге мәліметті полиция айтпай отыр. Қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүргізілуде. Автокөліктің жүргізушісін анықтауға бағытталған жедел іздестіру іс-шаралары жүргізіліп жатыр. Көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүрісі немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзуы абайсызда адам өліміне әкеп соққан іс-әрекет фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Халық банкі мен Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры үміт бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында құны 5,5 миллиард теңге болатын меморандумға қол қойды. Келіссөздердің негізінде отандық кәсіпкерлер бизнесті дамыту үшін жеңілдетілген несие алып, жаңа жобаларды жүзеге асыра алады. Немесе қолданыстағы кәсібінің айналымын толтыруға да мүмкіндігі бар. Ұтымды жоба туралы әріптесім Бауыржан Жақсынбет айтып берсін. Соңғы жылдары елімізде кәсіпкерлікпен айналысатын әйелдер көбейген. Мәселен, осы уақытқа дейін нәзік жандардың 200 мың бизнес жобасы мемлекеттен қолдау тапқан. Осылайша кәсіп көзін тапқан әйелдер қауымының бизнестегі үлесі 47%-ға дейін жеткен екен. Енді үміт мемлекеттік бағдарламасының арқасында тағы да 100 жоба жеңілдетілген несиемен қамтамасыз етілетін болады. 50% выделенных денежных средств пойдут на кредитование женщин. Бөлінген қаражаттың 50%-ы моно, шағын қалалар мен ауылдағы кәсіпкер әйелдерге беріледі. Бұл аймақтарды қамту және қолдау үшін жасалады. Жеңілдетілген несиенің пайыз мөлшерлемесі аймаққа және қызмет түріне байланысты 7-16.5%-ға дейін өзгереді. Сонымен бірге бизнес үшін 100 миллион теңгеге дейін қаржыландырады. Егер қаражатты инвестициялық мақсатқа пайдаланса, 7 жылға дейін беріледі. Бұдан бөлек айналымды толықтыруға 3 жылға дейін несие қарастырылған. Инфраструктура на стороне Даму у нас есть выстроена. Аталған жобаның инфрақұрылымы толығымен Дамуға тиесілі. Бізде екінші деңгейлі банктың толыққанды салынған операциялық үлгісі бар. Сол себепті кәсіпкерлер мемлекет қолдауға бөлінген қаражатты мүмкіндігінше қысқа мерзімде. Жылдам әрі ешқандай кедергісіз алады. Үміт әйелдер бағдарламасын жүзеге асыруға барлығы 10 миллиард теңге қарастырылған. Халық банктің үлесі 50%-дан асып жығылады. Сондықтан әйелдердің бизнес жобасын дамытуда банктің белсенді жұмысы қорға да үлкен сенім береді. Бауыржан Жақсымбет, Сергей Шуйский, Информ бюро. Қазақстан, Украина мен Чехия полицейлері интернет алаяқтардың бірнеше колл орталықтарының жұмысын тоқтатты. Адамалда пақша тапқысы келгендер отандастарымызды қоңырау шалу арқылы қақпанға түсіріп, қалталарын қағып келген. Алаяқтардың екі кол орталығы Запорожье қаласында орналасқан екен. Мұнда ұйымдасқан қылмыскерлер еліміздің азаматтарына банк немесе құқық қорғау органдарының қызметкерлерінің атынан хабарласып, жеке шоттарының деректерін алуға тырысқан. Одан бөлек Одесса қаласында ұсталғандардың да алдау тәсілі осыған ұқсас, олар инвестициялық компанияға қаржы салу керек деген сылтаумен алаяқтық жасаған. Қазір екі қаладағы кол орталықтарының жұмысын жүргізіп отырған бас аяғы 32 азамат қолға түсті. Ішкі істер министрлігінің қызметкерлері жедел іздестіру іс-шараларын жүргізіп, интернет алаяқтыққа шетел азаматтардың қатысы бар екенін анықтады. Министрліктің қызметкерлері қызметтік іссапар барысында Украина ұлттық полициясымен және Чехия полициясымен бірлесіп, интернет алаяқтардың екі трансұлттық қылмыстық тобының әрекетіне тосқауыл қойды. Қырғызстанда электромобильдерге жасыл түсті мемлекеттік нөмір тағылатын болды. Сондай ақ тоқпен жүретін көліктердің иелеріне бір қатар жеңілдіктер қарастырылмақ. Мұндай заңға ел президенті Садыр Жапаров қол қойды. Яғни электр көліктерді тіркеуге алу шығындары мен салық бағасы төмендейді. Бұдан бөлек аталған машиналарды қуаттауға арналған инфрақұрылым жүйелерін дамыту көзделіп отыр. Ал мемлекет меншігіндегі автотұрақтарда электромобильдерге арнайы орындар дайындалады. Айта кетейік, электромобильдердің экологияға тигізер пайдасы көп. Нигерияда жанармай таситын жүк көлік жарылып, 300-ге жуық машина толық жанып кеткен. Күре жолда қалған ірі апаттан қаза тапқандар мен зардап шеккендердің нақты саны әзірге белгісіз. Порт Харкорт қаласына кіреберіс жолда жанармай таситын көлік кептелісте тұрған темір тұлпардың біріне соқтығысқан. Осылайша жол апаты алапат төртке ұласқан. Әп сәтте кептелісте қалған көліктердің дені қызыл жалының құрсауында қалған. Ал куәгерлер от тұтанғанда жүргізушілер көліктерін тастап қашпады деп отыр. Себебі көпшілік қашып үлгереміз деп үміттеніпті.
от қоранған автокөліктердің бірінде 4 азаматтың өртеніп жатқан көргендерде бар екен. Қазір зардап шеккен адамдардың нақты саны анықталуда. Абай облысында Семей орманын қалпына келтіру жұмыстар жалғасып жатыр. Бұл жолы Бесқарағай ауданы Жыланды ауылының маңында 60 мыңға жоқ қарағай көшеті отырғызылды. Облыс тұрғындары да «Таза Қазақстан» республикалық акциясына белсене қатысуда. Жаңа Семей орман шаруашылығында өткен шараға 1000-нан астам адам қатысты. Олар 12 гектар орман алқабына қарағай ағашының жас өскіндерін отырғызды. Экоакцияға аймақ басшысы Нұрлан Орынхаев та қатысты. Бір реттік акция емес. Қазір тал егіп отырмыз, қала аудандарымызды көркейтіп, абаттандырып, тазартып дегендей. Осы да жұмыстар жыл сайын өтеді. Себебі бізге осы жаңа мәдениетті, жаңа менталитетті құрып қалыптастыру керек деп ойлаймын. Биыл Семей орманы резерват аумағына 28 миллионнан астам ағаш егу жоспарланған. Бұл жұмыстар екі кезеңмен жүзеге асады. Көктемде 5000 гектардан астам алқап қамтылса, күз айларында 1000 гектар шамасында болмақ. Мы, например, рады такой акции. Бұл орманшылар үшін үлкен көмек болып жатыр. Алғыс айтамыз, қанша жастар ұжымдар келіп, қарағайлы орманды қалыпқа келтіруге өлшеусіз үлес қосуда. Орманшылар өздері де мұндай жұмыстарды үздіксіз жүргіземіз. Бірақ бір мезетте үлкен алқаптарды осылай көп болып қамту өте тиімді. Қолмен мәпелеп отырғызылған көшеттер 90%-ке дейін тез тамырланып, өсіп кетеді. Мамандар өскіндерді арнайы техникамен емес қолмен отырғызу өте тиімді деп отыр. Айта кетейік, Семей орманы резерватына ағаш отырғызу жұмыстары 2025 жылдың аяғына дейін жалғасады. Жалпы 119 миллион қарағай ағашын жерсіндіру жоспарланып отыр. Ал Алматы облысының тұрғындары жасыл аймақ апталық аясында 30 мыңнан астам ағаш отырғызды. Бірлік күні мерекесі қарсаңында Жаңалық ауылының жұрты тал егіп, көгалдандыруға өз үлестерін қосты. Елді мекен халқы сенбілікке бала шағасымен бірге шығып, өскелең ұрпаққа үлгі көрсетті. Айман Сәрсенбаева кішкентай немересін сенбілікке ертіп келген. Себебі мектеп мұғалімі мұндай шара өскелең ұрпақты тазалыққа әрі тәртіпке үйрететіне сенімді. Тал ексең сол талды жоғары қарай әдемі ғып өсіру үшін еңбек ету керек. Сол сияқты баланы да басынан барлық жаңа табиғатты тазастауға, ағаш ексең оның ертең пайдасын көретіндігін білдіруге арнайы өзімен бірге арнайы күрегін алып, мынандай жаңағы киімін кидіріп бүгін алып келген жайым бар. Жаңалық ауылында 100-ден астам отбасы бала шағасымен бірге тал екті. Отбасы ағашын отырғызу акциясына облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев те қатысты. Аймақ басшысының айтуынша «Таза Қазақстан» экологиялық шарасын аудан мен ауыл халқы қолдап өз үлестерін қосып жатыр. Облыстың тұрғындары белсенді қатысуда. Өткенде ғана кеше біз бүкіл оқушылар 340 мың оқушы әрқайсысы анау тұқым егіп ағаш өсіруге сондай ниет жасады. Енді бұның маңызы тек қана экологиялық мәселені шешу емес, оның өзінің идеологиялық маңызы өте үлкен. Жасыл аймақ апталығына еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін қуана атсалысқан. Еңбекке жұмылған ел бір аптаның ішінде 30 мыңнан астам көшет отырғызыпты. Ағаштың 5 түрін еккен белсенділер оның күтімінде назардан тыс қалдырмаймыз деп отыр. Яғни жасыл желекті тұрақты түрде суарып, оның қурап кетпеуін қадағалайтын болады. Айта кетейік, экологиялық шара әр апта сайын белгілі бір тақырып аясында өтеді. Сымбат Ғалымбекұлы, Ринат Абылқайыр, Информбюро, Алматы облысы. Чемпион Кения сансет нағыз қазақи табиғи шай. Бұл әр үйді қош үйске толтырып, кез келген дастарханның сәнін келтіретін. Жоғары сапалы түйіршіктелген қара кениялық шайы. Қаны қары жарқын дәмді. Чемпион Кения сансетке бояғыштар мен дәмдеуіштер қосылмаған. Бүгінге осы, біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.